Йоу, сәлем достар, сәлем айыңыздар достар. Бүгін біздер деген, короче, бір миллионер болатын боламыз, достар. Иә. Біз какой-то үй салып, короче, миллионер боламыз ғой, миллионер боламыз ғой, миллионер. Үйін алдын салайық кеттік. Бізде 1000 теңге бар емес пе? Қандай не салады екен? Көрсетеді екен, е? Не салады, мындай ма не? Қазір сен үйім алдында тұрады екенсің ғой, жанында. Үйім жанында тұрады екенсің сен, көтек. Басым мал, көтек. Машина қанша теңге дейді? Карс, карс. Мынадан орасың ба? Шоп, шопты бассақ. Соны аяқта қанша қалай сонда машина сатып алады көздер? Білмеймін. Қазір үйіне барып көретін Флор дейді. Қазір үйде тұр екен қасымызда. Қазір менен танып кеткен шығар достар. Не сатып жатыр екен? Не сатып жатыр достар әйтеуір. Мә, ақша қалмады атасыз. Ақшам алайын. Жинала берсін, жинала берсін. Қазір үйіне барып келейін, оған ақша жиналады. Қазір мына жақта екен. Тек сөйтіп басайық. Машина жоқ па екен? Какой-то бір нәрсе бар, достар. Мына жақта қазір не банан, 55, 555, бір бәле, бір бәле. Мына жағы білмеймін енді. Күтеміз. Бір сағаттан күтпейміз. Кәусар, еміт не жатса қалсын, Кәусар базарына бастамас жаман емес. Бастамас жаман емес бауырым. Кәусар үй жағы деп көрсетейін бе? Қанша жиналыпты? 5, 700, 800, 800 мың жиналған ба? Секундта қанша аласың, Кәусар? 50? 18 аламын ғой мен. Мә, Кәусар, миллионер болып кеттің ғой сен. Е, байды үй ішін соғып жатыр мынау. Мә, мен үйге айтамын деп қанша үйге телепорт жасай алмаймын ғой. Болады ғой негізі телепорт жасауға да, ә? Қашан? Привет, меня зовут Ваня и... А, здесь. Короче, мынандай какой... А, 2000 теңге маған что там? Қанша теңге бар сенде? 1000 теңге, менде 2000 теңге бар. Что там? 2143. Вообще үйім сырттан әлі жауып бітпеген да ғой. Давайте жауып тастайық тезірек. Асы крутой лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер, достар. Мә, міне енді бастадық. Міне. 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 Қымбаттап кетті ғой. 240 мың дейді. 120 мың. Мә, 120 мың какой-то бір нәрсе сатып алдым. Гүл. Гүл сатып алдым, гүл сатып алдым. Секундта қанша аласың, Гүлсар? 50-ден ғой. Ең қанша аласың? 60. Мә, 33 алам. Нормально, Кәусар жақындап келе жатыр, достар. Қол саламыз. Қолма деп еле. Еха. Мындай саламыз тағы. Қиын қиын деп жатыр ма? Қатты шығып жатыр ма? Онда кешіріңдер. Өздері қатты шығып қарасыз болды. Ақша жетпей кетті. Кіре берсін, мынандай болып жатыр енді. Мына бір бөлме. 1000 теңге жиналған ғой бір уақыттың ішінде. Енді қанша аласың секундына? 68, 41 алам. Міне бірден 1000 теңге де жиналады. Үйді істеп келемін деген шығар. Қарайыншы, қанша? 600 жиналған шығар бұл. 700 жиналған. 815. Міне ақшаның жоры ғой. Мына жаққа 190 дейді. Кеттік, лампа дейді. 390 не білемін мына? ТВ дейді. 280 ақша жетіп тұр ғой, прикинь ақшам. 10 шақты теңге артып қалыпты, достар. Ебать. Кіре берсе әдемі ұнады маған. Нормально, нормально. Бір бөлме салатсың ба әлі? Енді Кәусар қаш какой-то бір бөлме сатып. Мә, 300 мың дей ма? Қымбаттады ғой. Миллионер болмаймыз ғой деймін, достар. Что-то. Какой-то ештеңе көрсетпейді. Секундына қанша алатын болып кеттің ғой енді, Кәусар? 82 мың кетіп бара жатыр ғой. Ай. Сейчас көрсетемін саған. Қалай болып кеткен. Көрдің бе, қалай шығып жатыр дауысы? Көрмей қой, бұл дауысты естімей қой. Бұл андай ғой, андай. Ақша жетпес деген ғой, короче. Ақшам бар, бірақ жетпейді да. Сондайдың белгісі. Жасап жатқан жеріңе бірден жетпейді екенсің де. Кіресің. Не салатсың, не салатсың, не салатқан жоқсың. Все, мына бітірдің ғой да. Өз көрдің бе, әні бір екі өлең бітіп тастадым. Екі өлең бітіп тастадым. Кіріше жабылмаған бірақ. 500 жиырма секіріп кетеміз 500-ден. 1000 теңге жинап, 1000 теңгені аламыз. Жаңа секірген жерімізге қайтып барамыз. Оны сатып аламыз. Төбесін жабамыз ғой да, әдемі, әдемі. Әдемі қымбаттады олар. Бәрі 500-ден болып отырады. Арзан болып отырады ғой. Біріншісінде нөлден басталған. Білем, білем, білем. Бүгін біріншіден нөлден басталады. 0 теңгеден бастап, жей бас жақ. Сосын бізге 1000 теңге берді ғой да, бас жағын еще. Мә, мынандай сабақ, мынандай алды ше. Енді 1000 болып жатыр енді. 1050 болып жатыр. Секундына ма? Сенде? Сенде? Сен Секундына 68. 69. 69. Қанша деді секундына? Секундына 94. Ебать. Саламыз. Windows 295 дейді. Мына жақта тең деп бір нәрсе сатып алып жатырмын, короче. Флор дейді, әр нәрсе сатып аласың ғой. 1200. Бір бөлменің есігі қанша? Терезелері 1090, 1095. Есігі өзі 400 теңге ғой, тастар. Соны Терезе өтпеші. 1065 болды, 1095. Я онда қиындап тұр онда. Мен де бірден үй бір бөлмені жасап келемін, сонда көбейіп жатыр ғой. Мына екеуміз не сатып жатырмыз? Екі есік саламыз ғой еще бір туалетке. 1000 теңге жинады менде. Свет қанша? Ой, мә, аның өзі 600 теңге ғой, ебать. Қойсаң үй, аның секундта қанша аласың енді? 100. Бұл жақта бір таң мың алып кетпейді екенсің, е? 100 алып отыр қазір секундта. Нормально, нормально. Оған жетеміз, достар, біз нормально. Мә, гүлдерін еще өз гүлдерін, гүлдері еще қанша теңге? 300 ба, 400 ба, сондай ғой. Гүлдің өзі 378 теңге деп тұр, алайық ба? Не істейміз енді? Өмір бойы. Айша сатып алуға болмай ма? Көрейік, көрейік, көрейік. Шоп. Жоқ, ол жақтан сата алмайсың. Солар қанша машина сатасың, машина қандай түрі суретті. Мә, анау 1035 дейді. Кілем өзі қымбат қой, точно. Мә, бір айналып келгенге 1000 теңге жиналып тұр ғой. Ебать. 816 ма қой, достарым, кете берейін. Қымбаттайды ғой, ешкім қатты ұмытты да. Көрейік. 800 теңгеден алып отыр енді. Төбесін жабамыз нормально. Ісі төбесін жапсаң себеттен қойып береді. Қайсы? Төбесін жапсаң себеттен қойып береді ғой. Қойып береді светтен. Свет қойылым ғой оған. Өшіруге болады, сосын жағуға болады, жап қояйық, достар. Алғанбыз. 2213 теңге. Туалетпен барамыз. Неға бір какой-то салып аламыз. Мә, секундына қанша аласың енді, Кәусар? 115? А? 113? Жақындап қалыпсың, жақындап қалыппын ғой. 93 аламын секундына. 94 аламын енді. Ә, стенасы өзі 1000 теңге болып кетті ғой, точно. Екі стенка салдым ба? Қанша салдым? Ақша Ақша жиналып ба, Кәусардың үйіне барып келеміз. Қайсы? Кәусардың үйі қасымызда отыр. Достар, қой көрсін, бүгін алмайтын сияқтымыз. Че там? 1080 дейді ғой, ебать, мың. Ақшаны бірден бүйтіп алып өзің алып отырмайды екенсің, ә? Қасына барып алады екенсің ғой, екі қыстан. Нормально, нормально. 95 секундына, нормально, нормально. Бұл да ақша. Қойсаң. Мұрнымыз қышып өлді ғой, тәс. Тоғыз алып сен. Сосын артқа айтамыз. Банан 30 gibi дейді. Мә, ар бетте де адамдар бар екен де. Ебать. Екі деген зор. Өлең алып тие алмайсың ба? Ебать. Екі деген бір нәрсе салу керек достар енді бізге. Мен толып кетті ол заттар. Секундта қанша аласың енді? А? 122. 122 алса біз қаншадан аламыз? 101-ден аламыз. Әне, сәлем. 102-ден аламыз енді. Ой, ақшиш. Енді 103-тен аламыз. Неге 103 айтасың? Болмайды ғой бұл. Бұл не деген сұмдық деп. Мына саққа саламыз. Мә, столдан өзі 600 теңге. Болмайды ғой, бір столда саласың. Иә, достар, болмайды ғой бұл енді. Миллионер бола алмайсың ғой тұрыңнан. Roblox заң осында. Кетемін достар, кете берейін. Бежалатсың. 250 теңге, 350 теңге. 2 теңгеміз бар. Короче, қалса да секунда 108. А, бірден 200 жинап кетесің, прикиньте. Кейін бірден жиналып кетті. Бірден 200 жинап кетесің. 108-ге 108 бірден қосып кетеді ғой деймін. Мә, мынаны аламын деп келе жатқанмын, ақшам жоқ болып кетті ғой, бұл какой-то бір нәрсе сап кеттім. Сол аяғын тиіп кетіп. Секундта 111 аламыз. Прикиньте, сен қанша аласың секундта? 832 төрт шығайын. Ей, не ашып қойдың есік жағында свет өшіп тек. Ақшаны экономдамаймыз ғой біз. Свет жақты. 702 теңге. Нормально. Мына тамақ не істейді, не мынау ғой. Мен шыға берейін. Да, 1400 ойбай қайта берейік достар. Ашылмайды да неге? А, мына жақта. Неге мына жақтан да шыға беретін еді? Жолды қысқартып барамыз ғой достар біз. Далаға шығып келгенде 400 теңге, 4000 теңге жинадық. 8000 теңге бар. Менде 5000 теңге бар. Ой, көтерші. Мә, далаға мені сатып алмаймын мен. Сатып аламыз. Мынау не тұр ше көздер? Гүлдердің өзі 1000 теңге ғой. Атасына сатып алдым соны. Қымбаттайды, 7000 теңге тұр енді. Мә, 1 теңге жетпей қалды, бір орындық сатып алуға. 590 емес қой, 594 теңге болып тұр. Жиза. Енді қанша теңге болып тұр енді, Кәусар, сенікі? Кәусар қымбаттады деп Кәусар. 979. Өй, достар, қаттылық басы кесіндір енді. Қайсы бәрін басы мынандай үйіміз жоқ аттады достар. Істеп тастадық достар. Шолтан, шолтан, шолтан. Бұға дейді, телевизор ғой. 104 теңге. Миллион. Не оған өтпес. Тек көремін, көтерем, дамытам өзімді. Ойнаймын. Шықсы, шық деймін, еще мен ойнамаймын, шық деймін. Көріне ма достар? Інде қаламай жатыр. Кіре алмаш оқуға, кіре алмаш. Қайсысы? Өзіне өзі. Ал үлкен қалай, Аян? Қайсы күн жаттың? Қалпақпен жатқан ғой. Қазір жоқ кетті, жопа, жопа, жоқ кетті. Қымбат еще. Жетпей жатса, Ақылап қалдым. Пик. Болды, достар, короче, осы жарты жетіні істеп тастадық та, қоштаспаймыз, ей, қоштасамыз. Ебать, он таңнан көп болды. 15-20 деп кеттік. Дәстүрге шамасы құрып тастайық даланы. Қазір үйіне көрсек, кесіп көрсек, үйінде қалай болып жатыр екен. Даласын істеп жатыр ау. Қанша теңге? 220. Даладан әкелеміз, а? Даладан әкелші. Бірінші рет даладан әкеледі. Үшінші рет әкеледі. Жоқ, достар, мен бәрі көресің. Қома, не ұқсата ғой. Бірінші даланы қатырып алайық, достар. Даланы. Даланы. Стол, нақты жасап отырық. Осылар арзан ба деп емедім, білемін. Қымбат екен бұлар. Енді қымбат қой. 1600. Болмады ғой, достар. Ойын ғой. Донат керек екен, достар. Донат, донат керек екен. Донат, тушка. Канал түшке деп 1800 саламыз, короче. Енді біздің міндет не ғой, енді сап кете саламын ғой енді жолдарында ақша жетпей жатса. Мынаны 1000 теңгеге салдық па? Мынаны 1000 теңгеге салып тұр ма? Ешек бас! 1000 теңгеге мына жаққа 940 теңгеге не саламын мен мына жаққа? Есі саламын ғой 950 теңге. Мына көтеріп. Ал шықпаған көрсетеді, шығам шығам деп. Шығып болды деп. Әне достар, өтірік алды. Не жатыр? Қазір секундта қанша аласың? Мен көп алатын шығарсың сен. А? Әу. Секундта қанша аласың, ебать? А? А? Әу, айтсай, бауырым. Айтсай енді, әу. Айтпаса құры онда. Айтпаймын десей, айтпайтын болсаң. Ол айтпаймын мен деп. Не дейді? Көп жейікші, бауырым. Бір-бірлеп соғады екенсің да. 3000 теңге жинады. Че там, достар? Сіздер қосаңыздар. 7000 теңге деймін. 5 теңге ма кеттік. Мә, кеш болды. Мерс. Достар, мен артыма қараңдар. Жазып қойдым. Достар, мен айтып өзгерттім. Роблокста өзгерді. Мен артым өзгерсе, Роблокс өзгереді ғой деймін. Достар, кім Мерсила дейді? Мерске кім жақ? Комментарий Мерсила деп жазып кетсін. Мерс өте комментарий жазып кетесіз. Мерс топ деп жазып кетесіз. Мерстің фанаты, Мерстің фанатымын. Осы атын Мерс деп қойдым әне. Көрдім ма, көрдім ма? Так, көрдім ма? 3925 теңгеміз кеттік онда. Не аламыз, не аламыз, не мынау? Ой, күлме, қош, бір күлді алмаймын. Картинка алмаймын одан. Пол алмаймын мен. Сосын мен міне 130-ға. Бір гүлді 1000 бір теңге деп тұрмын. Алып аламыз ақшамызды 4447 теңге. О, 44 теңге алуға болады. Ұйықтайтын ұйықтайшы. Бәсе, жатсын. Кім бар қасында жатады? Кәусар? Кәусар? Үйіме келсей мен. Үйімде жататын шет бар. Қарасай мен үйіме келсей де. Жататын шет бар менде. Жатырмын. Келсей онда жатайық та. Келе жатыр Кәусар. Кеп қалды үй. Жақындап қалды. Төбесін жабу керек еді, достар, төбесін жабу керек еді. Қайдасың, Кәусар? Көрмейсің ғой. Оп, өтіп көрейік, достар. Қай жақтасың сен? Көрмейсің ғой. Қайсы көріп жоқсың ғой? Көріп көрінбейді. Чё-то. Кейс қой, нейс қой, Кәусар? Келатсың ба? Ол үй істеп жатыр ғой. Кән жоқсың ғой, көрінбейсің ғой. Жатыр ғой әйтеуір. Үйдің алдында кіріп жатыр. Кіріп жатыр Кәусар. Кән, кәс, кәс, кәс келе жатыр. Ой, қай кетіп жатсың, Кәусар? Жатын бөлмедемін мен. Өзім бөлмемдемін. Қақтысың оны? Қайсы Кәусар? Жоқ болып кетті Кәусар. А, мен жүр ғой. Мен сол күнде көрдім Кәусар. Өзімді Кәусарды. Ұйықтап алайық, достар, біз. Жатасың да. Мына не саласың? Жақынбайсың ғой не? Телепорт, короче, ана адам тұрған жоқ, вообще көк көңіл. Соны басасың. Сосын ең бірінші мансион деген таңдайсың ғой. Болдың ба? Кеттің бе? Жоқ болып кетті. Мә, прикинь, 16 мың жиналған ғой. Болды, бүгін салған сонда біз. Деп, мә, 5 мың теңге алдым. Қумаш, алдында алсаң, артында жоғалып кетеді, тупой. Алсай, артына басай сосын. Көресің ғой. Қуасың ба? Та мен 6 мың теңге жиналды, алдым. Ана жаққа көрейінші қанша теңге жиналды екен. 1000 теңге жиналған ғой. Ана жақта ақшасы, сол баяғы ақшасы ғой. Көрдің бе? Ана алдында да артында да бір ақша ғой. Қумаш, қуатсың. Мен алда терраса жасап қойған ғой ше. Чотам. Мына далаға не саласың дейді? Рук дейді. Болма. Ой, 10 мың теңге. Қанша теңгең бар, Кәусар? 31 мың. Мына кім свет өшіріп тастаған, сен бе? Не өшіріп тастайсың? Жағып тұрған светті, ә? Все. 2 мың теңгені фонарь қоямыз. Әне, әдемі болды. Үйім бөлмем бітіріп тастадым, Кәусар, бөлмемді. Енді Windows дейді. Сен қашта тұрсың? Сен қайсы сабатсың? А? Мынаны шет сабатым какой-то. Дор, есік саласың деп достар алып. Достар, конкретно үйіміз жан-жағын алып тастады уже. Оп, секіріп өтіп кетеміз. Мына жақта 3 мың теңгеге не бұл? Не бұл? Не, не, не? Дым көрінбейді, сатып алып көрейік. Мына шығар. Үміттеніп тұрған енді. Не екен? Не екенін білмейміз, бірақ. Әйтеуір. А, салдық. А, төбесін жаптық, прикиньте. Үйің қандай болып жатыр, Кәусар? Үйіне барып көрейікші, достар. Үйіне жетіп алайын, бұл шуылдап жүгіріп ше. Үйіне жетемін дегенше бір сағат қой бұл. Бірден үйіне тезірек телепорт жасауға болмайды. Бірден телепорт жасап бара саласың да үйіне. Мен тоғай ше. Яқ түсіңе қайта бері қарай айтады. Мә, екінші этаж салып отыр ғой мынау. Мә, екінші этаж бастап кеткен Кәусар. Мен бірінші этажда әлі жүрмін ғой. Екінші этаж бастап кеткен ғой, достар, қараңдаршы. Мә, шақпас. Қашандан кеткенсің, е? Екінші этажын андай жасап қойыпты достар, қараңдар. Немене анау, немене? Бірақ даласын андай істемепсің де. Далаң андай істемепсің бірақ. Мә, қабып қалдым, прикиньте. Қара. Так, қазір үйге келдім, қабақ қалдым ғой конкретно. Өкініп қалдым ғой келгеніме. Телепорт болмаса өлетін едім ғой мен. Қайтыс үйіңе баратырмын. Достар, баруымда 1 сағат қалды оның үйіне. Жылжиық енді. Жылжимыз, жылжимыз, жылжимыз. Ар жағында Итз деген бір үй бар. Мен ар жағында анау айдалада біреудің үйі бар екен. Ана үйін қазір үйіне келіп тұр, қабып қалдым. Машина керек екен қазірға бару үшін. Әпсі жетпейсің, жүгіріп жүгіріп достар. Дом, если что, бірінші бөлім. Мә. Тезірек қалса, тезірек барып алайық, үйге көріп алайық достар. Мә, мына қазір террасасын да айырыпты. Мә, қараңдар, террасасын айырамын. Астағы мен істедім ме? Мынандай жерін айырмапты бірақ. Мен ондай жерін айырып саламын. Қалсын. Мә, екінші этажға жол жатсаң оны. Екінші этажға жол дейді қазір. Неған жасайсың сонда? Екінші этаждан кеттік қой. Білік. Қазір шығып кетсе, онда бізге бар. Мен саған екінші этажға мініп кеттім. Онда бауырым. Ойбой, туар далада. Сотканы тастап кеттім, аян әкеші бар. Ақша жинала береді ғой деймін, бар. Қанша теңге деп тұр көздері? Арсай бол. Достар, күте тұрын. Достар, бір екі минут күте тұрыңдар. Барып келді. Қанша жинады десек, достар? Қанша жинады сенде? 54 мың, 55, 56 мың. Хе-хе-хе. Зуй деп қойдық та, короче. Екінші этаж істейін ба? Екіге қанша кетті, достар? Міне, екінші этажға жол салдым ал. Мен де, хе-хе. Кірмей жатып, 7 мың дей ма? Барса. Мына андай дуал сала береді екенсің. Мақұл, салайықшы, гүлін салайықшы, гүл сал, гүл сал. Мә, 50 мыңнан 17 мыңға қалды ғой. 50 мыңмен кірдім, 13 мыңмен аяқталайын. Мә, болмайды ғой достар, мынау. Үшінші этажға жолым қана болды ғой. Кете берейін. Қанша мың қалды десей? Қанша мың қалды десей, достар? Жасақ қойдым. 2009 деймін. Жартылап жігітжандар, мен екеуін сақ қойдым. Такой-то жүнді салдым. Ақша жоқ қой, не саламыз? Екеуін саламыз. Секундта 194. Секундта қанша аласың, бауырым? 203. Нормально алды дейсің, 203 аласың. Нормально, нормально. Не алатындар өз көрсетіп тұрады екен, е? Дейді. Мен қазір не аламын, мен қазір? 2000-ге не аламын мен? Свет алады екенмін. 2000 бір бәлеге. 2400 свет алады екенмін. Мына жақты істеп жатырмын ғой. 4000 дей ма? Әсінс жолдар. Давайте. Екінші этаж істемесек те осыны істеп тастайық та достар, бүгінгі серияда. Мына жақта қанша дейді? 93 мыңға немене? Все понятно, 93 мың немене екенін көзер? Немене дейсің, көзер? Подвал. Неше мың дейді қойып отырмын. Не сатып алып жатырмын десей? Үйіме келіп қалсаң, не сатып жатқанын, сен не сатып алып жатқанын. Не не? 3000 дей ма? 3000 дей ма, достар? Как раз 3000 жинап тұр екен. Секундына 198. Сен ше? 203. Мен мына қандай салып жатырмын ба? Үйдің алт жағынан ба? Алт жағынан ба? Короче, бірінші салып. Тоже креветка. Достар, 5200 ғана есептесек. Жасасақ 200 мың аламыз. Секундына. Былай бұны қарай беруге болады, не мүмкін? Қап-қараңғы болып кетті ғой, түн батып. Қатты, қатты. 6767. Кім жаңбыр жауып тұрған сияқты ма? Сондай болды. Мә, әдемі деп жатыр. Тин, тин деп екі жақтан қылдап кетті ғой. Достар, соны сатып аламыз ба келесі бөлімде? Қалай ойлайсыңдар? Соны сатып алсақ. Или бүгінгі серияда саламыз. Бүгінгі серия, короче, достар, ұзақ болады. Деген үміттемін. Сатып алмағанша мен қоймаймын, достар. Мен сатып алмағанша қоймаймын. Күтеміз, 800 мың теңге жиналыпты. Өйткені солай келеміз. Оны біз нешем дейді? 18 мың керек ма болды достар, аз қалды. Өзім андай алайын деп жатырмын ғой, суда жүзетін. Қарсы көздер. Қарсы. Әне көрдің бе? Сен жақта. Сен екінші этажын салатсың ба? Сен? Екінші этаж салатсам, мен мына жақты салып жатырмын ғой. Көздер ана жақты сала берсін, біз мына жақты сала береміз, достар. 18 мың аламыз, 19 мың бар. 18 мың береді ғой да енді. Кеттік, аламыз. 18 мың 600-ге. Не алдық? Не алдық? Не алдық? Не алдым, е? Я қайда мен? Сонда бекер сатып алдым ба мен? Достар, қайда? Идем, магазин сатып аламыз. Машина тұр мына жақта, бірақ машина сатып аламыз. Что-то түсініксіз, достар. Ну, машина қайдан сатып аламыз? Сосын қайдан сатып аламыз? Екінші этаж сала берейін ба? Не болсақ та әдемі өтсек те, әдемі. 2 5 саламыз. Копи букс. Арт жақты салатырмын мен. Сен білмейтін жақты салатырмын. Қайсына келдің а? Мен шипырын бітіріп қасынан дейін салатырмын ғой. Кеш менің жағыма бауырым. Сен үй жағыңа барайын. Мына жақтан барғым келмей тұр да. Өзің десейік бауырым. Екінші этаж бітірейін ба? Бітірдің ба? Сен? Қанша жиналыпты? 5 мың? 5 жиналды ма екінші этажға? Енді. Мына жақта арзан екен ғой. Астында қанша мың кетті? 4500 кетті қалай? Жаңа бір екі күдіре тұрсақ жерге қанша жиналды екен болды. Аян жүрсе шықты. Қаяққа? Тағы шықпай кет. Өзің тиіп бауырым. Онда сен шықпа. Шығып жатырмын. Машинаң бар ма? Кесем жақта шай ішейік та. Кән? 2000 теңге деп тұр. Қайсы? 2000 дей ма? Менде 4000 бар, кеттік. Ха, сатып алайық. Купить машину. Қанша теңге бар? 23 мың. Неге машинаны көрінбейді? Кім көрсін? Кругом в районе. Мынаны кірші. Мынаны кірші. Кірсей. Эй, Ай, машина көрмейші. Қашан көрдің? А, мініп тұр ма? 250 мыңға бар екен. Е, менде машина көрінбейді. Достар, менде бак болып қалды ау деймін. Қазір 5 мыңға қандай машина бар? шығып қайтып келейін, достар, онда. Шығып қайтып келейін. Көрінбейді менде. 5 мыңға қандай машина бар екен? Достар, қазір шығып қайтып келейін. 5000 дей ма? Онда сатып аламын. 7515 мыңға бар. Короче, достар, 25 мың бар дейді. 25 мыңға? Қайсы? 17 мың. Ха, бәлді 500 мың. 60, 95. Достар, міне атын миллионер Монстр Тайкон. Атын миллионер. Е, менде неге машина шықпай тұр? Беті. Неге машина көрінбейді? Менде сенде көрінеді, бірақ менде Кругом в районе. Та көрейік енді. 9999 теңге бар. Мә, келесі парковка 25 мың теңге. А, міне енді шықты ғой. А, оны Вот, мында машина сатып алдым. қанша теңге сатып алдың? 5 мың. 5 мың? 5 мыңға ма, бір бәлеге 7 мыңға ма? Қанша теңге ол 5 мың тек машина мен де алайын. 5 мың емес. А, 5 мың. 15 мыңға сатып алайын. 5 мың тұр ғой, мына сатып алсай. 15 мыңға сатып алайын. Как раз 22 жинап тұр екен. Кеттік, қымбат машина сатып алайық. Кругом в районе. Мен сосын сатып аламын. Машина сатып алмай қойшы, ана сатып аламын мен. Сен машинаны бір жаққа келе берші, мен жаққа. Көресің, не сатып алады екен. Сосын үйдің артында кел. Машинаны отыр. Қаншаға сатып алдың? 5. 5-ке ма? Жаққа кіреміз. Кеп тұр ме апам? 100 мың дей ма? Ебать, нақты вертолет. Мынаны 100 мың дей ма? Мен 100 мың нақты алайын ба десем. Ой, қоя құрсын. Қазір келдім. Келдім. Отыр, мен машина сатып алайын, екеуміз жарысамыз. Келдің бе? Жоқсың ғой сен? Көрінбейсің, прикинь. 7 мың дей ма? 15 мың дейді, 25 мың дейді. 7 мың қаласы үстін ала берсін қымбаттарын. 25 мың алайын ба? 28 мың бар. 40 мың дейді бір машина. 40 мың дейді ма? Кетті онда. 40 мың как раз жинап тұр. Келдің бе үйге? Сен болды. 60 мыңға Мерседес дейді. Қайсы мен үйім? Мерс үйім, мен артында тұрмын ғой. Вот тупой Мерс, как раз Мерс сатып алайын деп тұрмын ғой. Қанша мың деді бәрі Мерс? Как раз 60 мың. Мерс сатып аламыз, достар. Сенде 60 мың бар ма не? 40 мың бар, бауырым. 20 мың жинап салдық, бауырым. Оп, 46 Сен мың. үйім артына көшіп кеткенсің ғой. Қайсы екен, көрмейсің. Үйім артында тұрасың ба? Өй, өй. Көрмейсің ғой. Келдің бе үйге? Қадалып қалдың ба? Машинамен бірге шығасың ба? Қазір, короче, мен үй жағыма келе жатқан кезде қадалып қалып, ішке де қадалып қалдым. Енді 10 мың теңге жинау керек бізге. Қазір келе бер, жарысамыз мен. Жүреміз екеуміз. Жарыспаймыз, аралаймыз шын. Көреміз кімнің үйі қандай екен. 2 мың теңге жинады менде. Сен келемін деген білмеймін қанша жинады. Сен айналып келсей, бүйтіп артымен келмесе, көсір. Сен айналып келуің керек қой. Сен артымен үйім артына көшіп кеткенсің. Білмеймін, бағана шығып қайтып кірдім ғой мен. 5580, 55800 теңге бар. Арзан 5000 теңге алды. Давай, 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 жинас, жинас. Қазір келемін де қойып қояйықшы Мерседесімізді. Как раз аты Мерс. Қайсы Мерс? Міне Мерс дейді, чё там? Сен атын өзгертіп. Мә, мә, 60 мың. Жиналды ау, достар. О, 60 мың жиналып кеттік. 60 мың сатып. Кеттім үйіне. Спам етейік. Көрдің ба мен мерсімді, бауырым? Қайсы екен? Көрдің ба, ұшады ғой, көрдің ба, көрдің ба, көрдің ба? Қайсы екен? Көрмейсің ба? Жоқ болып кеттім ба? Міне, қалай көрдің ба, қаншамен жүреді екенін? Істе. Артпен жүрмеймін ма, не? Я прикинь, артпен жүрмейтін. Жүремін әлі. Міне, жүретін шығып тұрған жоқ артпен. Қандай болады? Е, қазақ қалдым. Түн болып жатыр мен. Свет қалай жақтың? Мен свет жағамын. Бірақ мен артқа жүретін жоқ. Неге? Бірге машинаны қара қойғансың. Қара. Еще машина сатып алмаған ғой. Қалай олай алдың сен машинаны? Бүгін машинамыз қап-қара емес пе? Ақшасын жемей. 300 кеттік. Үйіне Мерседеспен кірейік та. Е, бауырым, е. Чан. Қара, үйге кіріп кетемін мен машинамда. Машинамда үйге кіріп кетемін. Мен телепорт көрдім. Қазір кіріп кетті машина. Мына аударылды ма. Мә, қарсы көзер, білгенімді істеп жатырмын ғой, көзер. Қарсы, қарсы көзер. Мен қарсы қадалып қалдым ғой машинамда. Достар, білгенімді істедім ау мына үйіне. Мен қарсы үйіне кіріп алдық, білгенімді істедім. Кеттік машинаға, өзіміздің үйіміз жағымызға. Телепорт жасаймыз. Келем, үйіме келем де 26 мың жинапты. Машинаны парковать етіп қоямыз. Қайсы машинаны парковать ететін? Спавн етіп қоямыз. Қарсы свет жанып. Әдемі қарсы көрсе. Там черная мерс пантера. Пантера деп қояйын ба атын? Де, аты, достар, мен бүгіннен бастап мерстің аты Пантера болатын болсын. Текті жандар. Джедайлар десеңші. Қайсы атын Джансон деп тұр ғой мен. Үйім артында Джансон деген біреу бар ғой. Банан деген сен көрінбейсің ғой қарапайым. Анау тұр екенсің ғой. А, сен қалсаң, анау біреуге барыпты ғой, Жакос деген бе? Де? Мен қазір 94 қазір машина сатып алсай. Сатып алайын деп жатырмын. Е, 100 мыңға қазір машина сатып алайын деп жатыр. Достар. Ма. Үй істемейсің бе? Сен де машина сатып ала бер, бауырым. Уайымсыз, қайғысыз сатып ала берсей. Машина деген кәдімгідей. А кругом броня. Схавачу лавканы. Машина сатып аласың ба сонымен? Қоя тұршы, пожалуйста. Сейчас көреміз, машина сатып ала ма екен или Машинам жоқ қылып тастайын ба или? Парковка шыға береді, парковка, парковка, парковка. Парковка 200 мың деймін ғой сенде. Қалай тастаймын мен? Істейсің. Дейсің. Короче, машина сатып алсай 100 мың. Болса енді тез тез жинасай, жатайық та, алып кел мына қыста жүр, Кәусар, Аян. 100 мың Та. машина бар ма? 95 мың дейді машинасы. Көреміз, достар, Аян, машина ұста сатып кел. ала ма екен. Мынаған жинасын, Кәусар, кел. Бар. Неге мен обязательно? А, барамын. Достар, короче, осы сіздермен болған. Достар, онда сау саламатта кездесіп, сау болыңыздар.